Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушаның суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Каркаде қызыл күрең түсті сергітетін сусын. Оны Мысырда және басқа да ыстық елдерде барлық аурудан құтқаратын панацея деп санайды. Ал бізде бірінші ретте оның жағымды дәмі үшін бағалайды. Каркаде суық және ыстық күйінде әртүрлі қасиетке ие болатындықтан бәрі біле бермейді. Ендіше каркаде шайының пайдасы мен зияны туралы видеомды ұсынамын. Видео ұнаған болса лайк басып, комментарий жаза кетуді ұмытпаңыздар. Каркаде гибискус гүлінен дайындалатын сусын. Каркаденің құрамында көптеген пайдалы микроэлементтер бар. Мысалы, магнийдің арқасында ол жеңіл, тыныштандырушы, түйіруді басатын қасиетке ие және зат алмасуды ретке келтіреді. Сонымен қатар оның құрамында кальций мен фосфор сүйектерді тісті және шашты қатайтуға және темір қан азықты болдырмауға көмектеседі. Бұл сусынды ыстық күні қатты терлейтіндерге немесе тамақтан уланғандарға ішуге ұсынылады, себебі ол калий мөлшерін қалпына келтіруге көмектеседі. Каркаденің құрамында А, С, П және Б тобының дәрумендері көп. Ол қан тамырлары қабырғасын қатайтуға ықпал етеді. Авитаминоздан құтылуға көмектеседі, жүйке жүйесін реттейді, күйзелістен қорғайды және көңіл күйді көтереді. Оның құрамындағы барлық микроэлементтер, дәрумендер мен қышқылдар жинағы миға жақсы әсер етеді, сондықтан бұл сусынды емтиханға дайындалғанда ішуге болады. Каркаде қысымды ретке келтіріп, ағзаның жалпы жағдайын жақсартады. Алайда одан дайындалған ыстық сусын қысымды көтереді. Суық суын қысымды төмендететінін ескеріңіз. Тек сау адамдарға ол бейтарап әсер береді. Каркаденің зиянды тұсын айтатын болса, каркаденің пайдасы оның зиянды тұсынан басымдырақ. Алайда оның да кез келген өнім секілді қарсы көрсетілімі бар. Каркаденің жоғарғы қышқылдығы, гастрит немесе жараның ұлғайған түрі бар адамдарға абайлап ішу керек. Оны несеп тас немесе өт тас ауру кезінде қолдануға болмайды, себебі ол несеп айдағыш құрал болып табылғандықтан бүйректегі және өт қабындағы ауыртатын тастарды қозғап жіберуі мүмкін. Сонымен қатар каркаде кей адамдарға аллергия беруі мүмкін. Каркадені кішкентай балаларға, соның ішінде диатезден қиналатын балаларға бермеңіз. Жүкті және емдетін әйелдерге қауіп деңгейі орнатылмаған, сондықтан дәрігерлерден кеңес алған жөн. Каркадені әйнек немесе балшықтан жасалған ыдыста қайнату керек. Себебі суын металмен жанасқанда тұнбаның пайдалы қасиеттерін бұзатын заттар бөледі. Каркадені жемістермен араластырып, шөлді қандыратын сусын дайындауға болады. 2 литр сұйықтық үшін 5-6 қасық каркаде шайы, 2-3 лимон бөлігі, жалбыз жапырақтары, пышақтың ұшымен ұнтақталған даршын және дәміне қарай қант керек. Каркадеге қайнаған су құйып, 10-15 минутқа қалдырыңыз. Содан соң жалбыз, лимон және даршын салыңыз. Тағы да 10 минут күтіп, қант салыңыз. Сусынды суытыңызда мұзбен ұсыныңыз.